Жезқазған қаласына 70 жыл, 2 жыл бұрын дербез облыс орталығы атанған мысты қала әлеуметтік-экономикалық жағынан қайта дамып келеді. Жезі мекенің алғашқы іргетасын құрылышы кенші жұмыскерлер қалаған. 1954 жылы қала мәртебесін алды. Содан бері ел экономикасына елеулі үлес қосып келеді. Мен осы қалада туып өстім. Менің көз алдымда қала бой көтерді. Үлкен орталық қайналды, көптеген азаматтар келіп, қызмет жасап, осы қаладан өздерің бақыттарын тауып, өздерің орын тауып, қазіргі кезде соларың ұрпақтары әр салада қызмет жасап жатыр. 100 мыңға жуық тұрғыны бар қала 2022 жылы Ұлытау облысының орталығына айналды. Облыс әкімі Берік Әбдіғалиұлы қала тұрғындарын 70 жылдық мерейтойымен құттықтады. Мереке қарсаңында ел үшін еңбек еткен жандарға мерейтойлық медальдар табысталып, Жезқазған қаласының құрметті азаматы атағы берілді. Әкем құрылысшы болып, анам екеуі осында еңбек етті. Мен 1954 жылы дүниеге келдім. Жезқазған қаласының құрдасымын. Содан бері қаламның даму жолын өз көзіммен көріп келемін.